Сенің бай роднойың. Е, басеке, Джеки Чан келіп тұр Алматыға, е? Ой, біздің үйге келді ғой өткенде. Type C зарядкасын ұмытып кетіп, соны алып кетейін деп келген ғой. Сіздің үйіңізге келді ма? Е, постоянно біздің үйде ғой. Джеки Чан Түрсимен көргенсің бе сен? Жоқ. Үйде Түрсимен PlayStation ойнап отырады ғой. Түрсин мына жерінде ішке қарай оралып қалған. А, оларда не, PlayStation жоқ па екен? Китайский ғой оларда. Басеке, мына 30-ына Реал мен Қайраттың матчына билет алдыңыз ба? Жоқ, үлгермей қалдық қой билет алып. Енді не істейсіз енді? 31 күні менің үйім алдында поле бар ғой. А, анау ма? Сол жерде ойнайтын болды ғой екеуі. Реал мен Қайрат үйдің алдында ойнайды. Семьямен отырып көрмеймін ба? Енді анау. Басеке, қатты қуанып тұрмын да ше. А. Кеше 17 алдым ғой iPhone. iPhone 17? Иә. Е, сендер сол жерге енді келдіңдер ма, не? Иә. iPhone 58-бен жүрмін ғой міне. Ош. Е, алло. 9 камерасы бар. Базар жоқ. Алло. 200 мың долларға мысық алдым кеше үйге. Ойбой, 200 мың долларға алдыңыз ба? Иә. Не қасиеті бар оның? Сөйлейді. Қазақша сөйлей ма? Кәдімгі сөйлейді қазақша. Шуба әперші, алтын әперші, қашан шетелге шығамыз. Вот. Басеке, тоқалыңызды айтып отқан жоқсыз ба? Сол ғой, мияулап миым жеп қойды ғой жаңағыда. Сол бір күні вискасына ине қосып беретін болып тұр соны. Ой, басеке. Негізі, басеке, сіз бай емессіз ғой, иә? Джеки Чанмен кездестім, Ван кездестім, яхтым бар, самолетім бар дейсіз. Бірде бір фотосын көрген жоқпыз ғой әлі. Дәурен, нан. Дәуреніңіз де жоқ қой сіздің. Не айтып қоясың? Бәрі біліп қояды. Басеке.